Қадырлы көрімен президент сұхбатының толық нұсқасын арнамыздан 21.30-да отызда аласыздар қазір ұлттық қауіпсіздік комитетінің құзыреті аясында бейлікті күшпен басып алу террорлық актілер жаппай тәртіпсіздік пен басқа да қылмыстарға қатысты 27 жеті қылмыстық іс бойынша тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр осы қылмыстық істер бойынша 24 адам қамауда тұр оның 14 төрті -ді деструктивті діни ағым өкілдері бұл туралы президенттің қабылдауында болған комитет төрағасы ермек сағымбаев мәлімдеді ол мемлекет басшысына ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметін реформалау ұлттық қауіпсіздік органдары жұмысының негізгі жетістіктері мен алдағы міндеттері туралы баяндады қасым жомарт тоқаев комитет органдарының жұмысын жетілдіру жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді